Бірде қазақтың бір ауылында ең далаға кең жайылған осындай бір оқиға болды. Оны жұрт әзіл күлкі етіп бір-біріне айтады. Бұл былай болды. Ауылда бір бай өмір сүрді. Ол бай ән шырқауды қатты ұнатады. Даусы зор болғанымен апашшы, жағымсыз екен. Таң атқаннан кешке дейін жұрт байдың жаман әндерін тыңдауға мәжбүр болады. Ал тыңдасаң, ақша төле. Байдың тегін ән айтқысы келмейді екен. Әніңді тыңдаған жоқпын. Онда өткен аптада қарызға берген 5000 теңгемді қайтар. Мақ, одан да тыңдаған әніңе төлейін. Тыңдасаң да, тыңдамасаң, ұнатсаң да, ұнатпасаң да, бәрі бір төле. Байдың әдеті сондай. Бірде ауыл маңынан алдар көсі өтіп бара жатыр. Біреудің ащы даусын естіп, бақырып жатқан кім екен деп жақындайды. Ақшаларың кәнекей. Не қарап тұрсың? Әнімді тыңдадың ба? Төле. Ақшамды үйде қалдырғанымды қараш. Маған бәрібір. Әнімді тыңдадың ғой. Енді төле. Төлемесең қарызыңды өтемегенше қойымды бақтырып қоям. Тамаша, келістім. Енді күні бойы сенің керемет әніңді тыңдап жүрем. Мақұл, бірақ онда қарызың күннен күнге жамала береді. Сен үшін тегін ән айтады деп пе едің? Ой, өте жақсы. Өмір бойы қойыңды бағып, сенің ғажап даусыңды тыңдап жүрем. Рас па? Кімсің өзі? Мен дегенің ел аралап жүрген консерваторияның профессоры болам. Ұзақ жылдар бойы атақты адамдармен араласып жүрдім. Бірақ олардың арасында бірде-бір шынайы дарын болған жоқ. Оған шыдамай, жүрегімді жалынға бөлер дауыс іздеп, ауыл-ауылды аралап кеттім. Сөйтіп бір талай ел кезіп жүргенімде, ақыры саған кез болдым-ау, қарағым. Атың кім сенің? Менің есімім тым әйгілі болғандықтан атамай-ақ қояйын. Далада сөйлесіп тұрғанымыз не? Үйге кіріп шай ішейік. Дастархан тұр жайылып, қонағыма сай болып, тыңдай берді әнімді, болсын сөзің тек дәмді. Мұндай дарынды қор ұлуға болмайды. Мен сені атақты, беделді достарыммен таныстырайыншы. Бірақ жол жүріп әбден тоз-тоз боп кетіппін. Осы түріммен олардың алдына қалай көрінем? Қам жемеңіз, профессор, менде бәрі бар. Ұнағанын кие беріңіз. Бірақ сені таныстырар алдында әндеріңді үнтаспаға жазып алу керек. Оған ақша төлеуге мәжбүрмін. Ақшам бар. Қанша керегін айтсаңыз болды. Сосын радиодағылармен келісу керек. Ондағының бәрі менің таныстарым. Бірақ ол да ақша тұрады. Қанша? Және ең бастысы, міндетті түрде бейне клип түсіру керек. Менің бір танысы режиссерім бар. Ал содан телевизиядағыларға ақша төлеп, сенің бейне клиптеріңді күні-түні көрсететіндей қыламыз. Бірақ онысы да көл-көсір ақша тұрады. Қанша керегін айтыңыз. Бірақ сосын фестивальдар, концерттер, алтын дисклер, даңқ аллеясы. Осындай дарыныңмен сен әуен саз патшасы боласың. Кішкене жетпей жатыр. Ештеңе етпейді, мен дүниемен аламын. Енді мен барып бәрін төлеп, істің бәрін тындырып, ертең қайтып келемін. Ұзаққа кідірмеңіз, профессор. Сізді асыға күтемін. Бір жұма тез болам. Жолға әніңді шырқап жіберші кәне. Әйгілі болам ертең ақ, арта түсер даңқ атақ. Атым шығар әлемге, сыйлар мені бәрде. Жұлдыз болып танылам, өнерімді паш қылам. Ай, тойым кетті, түк қалған жоқ, ұрын ұстаңдар. Ей, бақырма, бәрін өзім бердім. Кімге бердің? Жаңа ғана консерваториядан бір профессор келіп еді. Маған өте дарындысың деді. Не деген профессор? Аты кім? Білмеймін. Үй қайда? Сұраған жоқпын. Қайда кетті? Мен ән айта бергенше ол кетіп қалды. Суасы албасты қақпас неме. Әндерің де түкке тұрмайды. Даусың да жағымсыз ащы. Қанша жыл бойы ұлуыңа шыдағаным бекер болды ма? Бір күннің ішінде бар дүниемнен айырылдым. Міне
саған соңғы берер ду қол шапалағым. Алдар көсе байдың дүниесін жұртқа таратып, үлестіріп берді. Бай болса үйіне әйгілі алдампаз алдар көсе келгенін бірнеше күннен кейін ғана аңғарған. Жұрт бай туралы ертегі шығарып, енді бүкіл әлемге жайып айтатын болады. Осылайша бай атақты болып шықты. Бірақ содан бері ән айтуды қойған екен.